Франция авиакомпанияларының бірінің бұрынғы басшысы Марк Дюген наурыз айында жоғалып кеткен малайзиялық ұшақты ақш әскерлері атып түсіруі мүмкін деп отыр. Оның айтуынша Куала-Лумпурден Бейжіңге бағытталған әуе көлігі ресми іздеу жұмыстары жүрген жерге құлаған. Дюген Боингтың ақштың әскери базасы орналасқан Диего Гарсия аралының маңындағы Үнді мұхитында құлағанын айтады. Оның болжауынша әскерилер ұшақты қарақшылар немесе хакерлер басып алып, лаңкестік әрекет жасауы мүмкін деген оймен атқылатуы ықтимал. Айта кетейік, бортында 227 жолаушысы мен 12 экипаж мүшесі бар малайзиялық Боинг 777 ұшағымен 8 наурызда байланыс үзілген болатын. Әуе көлігінің қалдықтары әлі күнге дейін табылған жоқ.